Талдықорғанда көктем мерекесіне орай әр саладағы үздік 20 қыз-келіншекке құрмет көрсетілді. Ал Алматы облысының түпкір-түпкірінен жиналған 600 ару думанды кеш куәсі болды. Салтанатты шара барысында соғыс, еңбек және тыл ардагерлерімен бүгінгі күннің батыр ханымдары қошеметке бөленді. Айта кету керек, облыста 60 мыңнан аса қыз-келіншек өз ісін дөңгелетіп жүр. Тағы 70 әйел биліктің әр саласында еңбек етеді. Бұл күні 4 ананың кеудесіне алтын және күміс алқаралар тағылды. 4 қыз 3 ұлды тәрбиелеп атырмыз. Бұл балаларды Алланың берген сыйы деп білеміз. Алдағы уақытты беріп жатса қарсы емеспіз. Барша аналарға 8 наурызбен құттықтаймын. Бәріне табыс тілеймін. Жастары жүзге толып, гүлдері құшаққа толсын, езулеріне күлкі кетпесін.